Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Ағымдағы жылы Қарағанды өңірінде 40-қа жуық жалған банкнот табылды. Қаламызда 3000-нан аса мүлік тонау тіркелді. Аймағымызда жаңа кадрлық өзгерістер орын алды. Қазақ тарихындағы маңызды оқиғалардың бірі Бұланты шайқасы болды. Арқа жерінде орналасқан Ұрыс даласына биыл монумент орнатылмақ. Бұл жоспар облыстық әкімдікте өткен дүйсенбілік басқосуда жария болды. Бұдан бөлек жиынға қатысушылар алғашқы медико-санитарлы көмек көрсетудің сапасын жақсарту мәселелерінде қарастырды. Күн тәртібінде көтерілген алғашқы мәселелер Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау мен Астана күні мерекесіне даярлық жұмыстары болды. Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау жоспарына 75 шара енген. Бүгінде оның 30-ы атқарылған көрінеді. Жалпы жыл соңына дейін облыс көлемінде қазақ мемлекеттілігінің қалыптасу тақырыбында дөңгелек стол, конференциялар мен көрме, әдеби сазды кештер өтілетін болады. Сонымен қатар ұлттық жоспарға сай облыс аумағында орналасқан көне тарихи ескерткіштер мен зираттарға қайта жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қыркүйек айында Ұлытау жерінде үлкен жиын өткізуді жоспарлап отыр. Ал Қазақ тарихындағы азаттық үшін күрес жолында орны ерекше Бұланты шайқасы өткен жерде тарихи монумент тұрғызылатын болады. Жезқазған филармониясында мерекеге байланысты жыл бойы бірқатар концерттер өтеді. Облыстық тарихи өлкетану мұражайында мәңгілік ел тірегі Қазақ хандығы көрмесі жыл бойы өтуде. Музейдегі түн іс-шарасы өтті және Қазақ хандығы Орталық Азиядағы тұңғыш ұлттық мемлекет облыстық ғылыми тәжірибелік конференциясы жоспарлануда. Сонымен қатар шілде айында тойланатын Астана күніне де дайындық жұмыстары басталып кетті. Мереке күні аймағымыздың әр өңірінде салтанатты шаралар мен спорттық сайыстар ұйымдастырылатын болады. Жақсы көңіл-күй қалыптастыру мақсатында көпшілік үшін демалыс және жаппай қыдыру алаңдары жұмыс жасайды деп күтілуде. Облыс әкімі мерекені ұйымдастыру барысында Астанамыздың қалыптасу тарихы мен елбасының еңбегі басты тақырып және бағдар ретінде ұсталынуы керектігін ескертті. Жиын барысында қарастырылған келесі мәселе алғашқы медико-санитарлық көмек көрсетудің дамуы мен болашағы болды. Бұл салада шешімін таппай тұрған сұрақтар жеткілікті, өзектісі маман жетіспеушілігі. Әсіресе ауылды жерлерде ақ халаттыларға сұраныс өте жоғары көрінеді. Дефицит врачей в этих облыстарда 75, дәрігер маман жетіспейді. Қажеттілік әсіресе Балқаш, Теміртау, Сәтбаев, Ақтоғай, Шетай аймақтарында өзекті болып тұр. Биыл 62 адамды жұмыспен қамтымақпыз. Олардың 11-і ауылдық жерлерге дәрігер болып бармақ. Мамандарға барлық жағдай жасау арқылы ауылдарда ұстап қалуға тырысу керек. Бұл саладағы келесі мәселе қала тұрғындарына ем көрсетін емхана аумағының аздығы. Мәселен, Майқұдық елді мекенінде екі емхана жұмыс істесе, тұрғындарға барлық салалы қызмет көрсету үшін жабдықтандырылған кабинеттер мен қосымша шаршы метрлер жетіспейтін көрінеді. Мәселені шешу үшін қосымша кеңес беру орталықтарын ашып, кәсіпкерлердің көмегімен жекеменшік клиникаларды көбейту керектігі айтылды. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың Шахтинск және Балқаш қалаларына жаңа әкім тағайындалды. Басшылар өзгерісі жайында дүйсенбілік жиын барысында Нұрмұхамбет Әбдібеков мәлімдеді. Шахтинск шаһарына жаңа әкім тағайындалды. Енді бұл қызметті бұрынғы Асакаров ауданының әкімі Сержан Аймақов атқаратын болады. Сержан Жаңабекұлы бір жылдары Қарағанды облысының құрылыс басқармасының басшысының орынбасары, Қарқаралы ауданының әкімі қызметтерін атқарған. Ал Шахтинсктің бұрынғы әкімі Александр Аглиулин Балқаш қаласына басшы болып ауысты. Ол қызметте өз өтініші бойынша жұмыстан босаған Ардақ Райымбековті алмастырды. Сонымен қатар, облыс басшысының шешімі бойынша Бұқар Жырау ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарған Ерлан Құсайын, Қарағанды облысы әкімі аппаратының Қазақстан Халықтар Ассамблеясының секретариат жетекшісі болып тағайындалды. Ал Қарағанды облыстық мемлекет пен жекеменшік арасындағы әріптестік аймақтық орталығы акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің шешімі бойынша Шиғанбаев Мұрат аталмыш ұйымның басқармасының төрағасы болып сайланды. Алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібековтің төрағалық етуімен кезекті үйлестіру кеңесінің отырысы өткізілді. 2015-2019 жылдарға арналған индустриализация картасына облыс бойынша құны 374 миллиард теңгені құрайтын 30 жоба кірген. Осыған байланысты бүгінде 6000 жаңа жұмыс орны ашылған. Басқосуда ұсынылған барлық жобалар демеушілер мен кеңес мүшелерінің қолдауына ие болды.
Кеңес мүшелерінің назарына бірінші болып Таукен Суплес жауапкершілік шектеулі серіктестігі өз жобасын ұсынды. Термопластикалы полимерлі этиленнен жасалған орағыш материалдарды өндіретін фирма бұл жолы Сарыарқа арнайы экономикалық зонаның қатысушысы ретінде тіркелуге өтініш білдірген. Жоба құны 21,4 миллион теңге. Алдағы жылы жүзеге асырылу жоспарланған. Ай сайынғы өнім шығарылымы 30 тоннаны құрап отыр. Сондай ақ катодты мыс өндіретін Қоңырат мыс компаниясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Қазақ мыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі филиалында машина құрылысы өндірісін модернизациялау бойынша екі инвестициялық жоба ұсынылды. Олар индустриалдық инновациялық даму бағдарламасының барлық талаптарына сай келді. Жоба жан-жақты болғандықтан индустриализациялау картасына енгізілді. Что проект очень серьёзный. Вот на первой очереди мы были, наверное, многие коллеги побывали, серьёзно работает предприятие. Тем более, что занимается переработкой отвалов, скажем, Кондратского рудника бывшего. Это очень важно. Поэтому есть предложение включить в каждую индустриализацию. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында да бірнеше жобалар қарастырылып, алқа отырысының мүшелерімен бірауыздан мақұлданды. Отырыс соңында өңір басшысы өнеркәсіптік және индустриалдық инновациялық даму басқармасына индустриализация картасына мақұлданған бағдарламаларды енгізуге тапсырма берді. Ал кәсіпкерлік басқармасына бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде қолдау тапқан жобалардың тізімін жасап, оларды екінші деңгейлі банктер мен даму қорына және қала мен аудан әкімшілігіне жолдауды тапсырды. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Абайлаңыздар, жалған ақша ағымдағы жылы Қарағанды облысында қолдан жасалған 40-қа жуық банкнот табылған. Мемлекеттік кіріс департаменті халықты айналымда жүрген жасанды купюралардан сақтандыруда. Қарағандылықтар жалған ақшаны байқаған сәтте бірден департаменттің экономикалық бөліміне хабарласу қажет. 5 айдың ішінде 15-ші жылы 9 банкнота табылған 26 мың теңгеге. И 8 монета 400 теңгеге. Жасанды ақшаны кейде мамандардың өзі де байқамай қалып жатады. Жалған купюралардан банктер ғана емес, барлық адамдар зардап шегуі мүмкін. Өткен жылдары орын алған осындай 300-ге тарта қылмыстық іс ашылмай қалды. 2014 жылы 180 мың теңгеден астам 17 жасанды банкнот айналымнан шығарылған. Биылғы жылы 36 жасанды купюра табылды. Оның ішінде 10 мыңдық 3, 5 мыңдық 2, 2 мыңдық 23, 1 мыңдық 1 банкноттың жалғандығы анықталды. Мемлекеттік кіріс департаменті қызметкерлерінің пікірінше, жалған банкноттарды жарыққа ұстағанда құнды қағаздың ішіндегі белгілер көрінбей қалады. Кейде сапасыз материалдан жасалғанда қолға білінеді. Сонымен қатар белгіленген талап бойынша мекемелердің қаржы мамандары арнайы курстардан өту қажет. Сауда орындарында ақша есептейтін ультра құрылғылар болуы тиіс. Ең негізгісі адамдардың қаржылай есеп айырысу кезінде абай болу қажет. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Османов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ұрлық жасаған 53 жастағы қала тұрғыны ұсталды. Автовокзалдың маңында белгісіз ер азамат 25 жастағы қыздың қолынан ұялы телефонын жұлып алып кеткен. Қалалық ішкі істер басқармасы жол патрульдік полиция полкінің қызметкерлері тонау және ұрлықпен айналысқан азаматты ізін суытпай қолға түсірді. 11 маусым күні автовокзал маңында белгісіз ер азамат 25 жастағы қыздың қолынан соңғы үлгідегі айфон ұялы телефонын жұлып алып кеткен. Жәбірленуші қыз тез арада болған жағдайда ішкі істер басқармасының жедел басқару орталығына хабарлап, шабуыл жасаған азамат туралы толық ақпарат берді. Алған мәлімет бойынша полиция қызметкерлері бұзақыны қолға түсірді. Анықталғандай, 53 жастағы Қарағанды қаласының тұрғыны адам көп шоғырланатын жерлерде ұрлық та жасайды екен. Іздестіру шаралар барысында бізге 62 жасарлы, 67 жасарлы азамат ұсталынды. Жәбірленуші сол күдіктіні таныды, айғақтар сол кісіден шықты. Елімізде алғаш ұйымдастырылған айбын жастардың әскери патриоттық жиыны аяқталды. Үш күн бойы еліміздің 16 аймағынан жиналған 800-ге жуық жасөспірім Спасск полигонында әскери даярлықтарын сынады. Далалық оқу жаттығу жиынының жабылу салтанатына Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі арнайы келіп қатысты. Иманғали Тасмағамбетов болашақ сарбаздарға елбасымыздың жолдаған құттықтау хатын жеткізді. Далалық жиын қатысушыларын құттықтауға келген еліміздің қорғаныс министрі Қазақстан Республикасы президентінің жастарға арнап жазған хатымен таныстырды. Мәңгілік елді қорғау және әскер қатарында қызмет ету әр қазақстандықтың борышы деген елбасы кәсіби отан қорғаушы болу жоғарғы патриотизмнің көрінісі екендігін айтады.
Сонымен қатар хатта әскерге, оның заманға сай қарулануына және әскери дайындығына қамқорлық Қазақстанды нығайту жолындағы 100 нақты қадамның ұлт жоспарының маңызды бөлігі делінген. Құрметті жастар, міне елбасымыз осынау ыстық ықыласы ертеңін туған елімен, жігерін биік рухымен байлаған өздеріңіз сияқты ел жастарына көрсетілген ерекше құрмет. Сіздер 5 күн бойы осынау айбыны асқақ әскери орында жауынгерлік шеберлікті ұштап қана қоймай, жастықтың жасампаз шағына, достық пен жолдастықтың шынайы дәміне, нағыз араластықтың бағына қандыңыздар. Жиын барысында қорғаныс министрі мен Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков сайыстар барысында жалпы командалық бірінші орын иеленген жеңімпаздарды марапаттады. Үш күнге жалғасқан жарыс қорытындысы бойынша әскери патриоттық клубтар арасында бірінші орында Астана қаласының Жасұлан командасы иеленсе, жоғарғы оқу орындарының арасында Шығыс Қазақстан мемлекеттік техникалық университетінің тәрбиеленушілері үздік атанды. Ал әскери мектеп-интернаттардың ішінде бас жүлде Талғат Бегелдинов атындағы Қарағанды республикалық әскери мектеп-интернаты шәкірттерінің қанжығасында қалды. Ғалиұлы Досмағамбетов мырза тапсырады. Бізге әскери патриоттық және әскери рухты ұлттық тәрбиені тәрбиелеуге жолды сыйлады бізге. Біз жарыстың кешегі әскери эстафета және әскери тактикадан үздік болып шықтық біз. Ал қалғандар жеке-жеке спорттан да өздерін көрсете білді біздің командада. Бұдан кейін қонақтар мен қатысушылар еліміздің әуе қорғаныс сарбаздарының шеберліктеріне тәнті болды. Әскери білім ордаларының тәрбиеленушілері шабуылдаушы, барлаушы мақсаттағы ұшақтармен түрлі элементтер көрсетіп, әскери техниканы басқарудағы біліктіліктерін паш етті. Әсіресе парашютті десанттардың өнері көпшіліктің шапалағы мен қолпаштауына ие болды. Жалпы алғашқы жиында жастар дене даярлықтарын сынап қана қоймай, әскери өмірмен де танысып қайтты. Бірнеше күн бойы жасөспірімдер үшін Қазақстан Республикасының қарулы күштерінің таныстырылымдары өтіп, онда қатысушылар арнайы бөлімшелердің жарағында тұрған қару-жарақ жүйесін, әскери барлаудың техникаларын тамашалады. Алмас Мұсабек, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың Төлепов көшесіндегі Қазақстан Республикасының халық әртістері Қарғанбай Сатаев пен Әсия Аблаева тұрған үйге мемориалдық тақта орнатылды. Ескерткіш белгінің ашылу салтанатына Сатаевтар отбасының үлкен ұлы Ақан Сатаевпен бірге әулеттің туған туыстары да жиналды. Сонымен қатар бір шаңырақтан шыққан қос театр әртісін еске алу үшін марқұмдардың әріптестері мен шәкірттері арнайы кеш ұйымдастырды. Еске алу кешіне Қарғанбай Сатаев және Әлия Бозай қызымен Талай жол театр қабырғасында қызмет еткен әріптестері мен шәкірттері, достары мен туған туысқандары жиналды. Барлығы да бүгінде дүниеден өткен театр марғасқаларын сағынышпен еске алып, әртүрлі қызықты естеліктермен бөлісті. Қарғанбай Сатаев Қарағандыда кеншілер шаңырағында дүниеге келген. Әсия Абылаева екеуі Талай жол Сәкен Сейфуллин театрында қызмет жасап, аймақ мәдениетін өркендеуіне елеулі үлес қосты. Сарыарқа театр мектебінің қалыптасу жолында тынымсыз еңбек етті. Қарғанбай Сатаев театр мен кинода 80-ден астам бейнені сомдады. Режиссер ретінде де көптеген спектакльдерді сахнаға қойды. Қазақтың қазақ қызын Сатайдың соны мадақтайдың келешегі ұрпаққа одан құруға, үлкендікке оға, әділ халық үшін қызмет еткен адамды еске алу, ой басару үлкен парыз. Өнер иелерінің есімін ұлықтау мақсатында қала әкімшілігі мен облысымыздың мәдениет қызметкерлері бірлесе Төлепов көшесіндегі әртістер тұрған үйге ескерткіш тақта орнатты. Алғашқылардың бірі болып жиналғандарды Қарағанды облыстық мәслихатының хатшысы Нұрлан Дулатбеков құттықтап, елдің мүддесі үшін еңбек еткен тұлғалардың есімі ұмытылмауы керек екендігін айтты. Айтқандай Қарғанбай Рахымжанұлы Сатаев және Әсия Аблаева апаларымыздың осы Қарағанды өңіріне елге шығарған үлкен еңбектері халықтың жадында қалады. Өздеріңізге белгілі Қарғанбай Рахымжанұлы Сатаев 38 жылы Қарағанды қаласында кеншілер отбасында дүниеге келіп, актер, режиссер, Қазақстан Республикасының халық артисі, 65-91 жылдар Қарағанды облыстық Сейфуллин атында Қазақ драма театрында қызмет атқарды. Мемориалды тақтаның ашылу салтанатына Қарғанбай Сатаевтың ұлы танымал кинорежиссер Ақан Сатаевпен бірге «Рекетир 2» фильмінде басты рөлді сомдаушы актерлар қатысты. Шаһарымызға шығармашылық сапармен келген олар жерлестеріміздің қуанышымен бөлісті. Өте толғаныстамын әрине. Мұндай қолдау, мұндай марапаттар толқытады.
Және де алғысым шексіз толғата отырып, бұл мұндай марапаттар кәдімгідей күш береді. Халық әртістерінің немерелері Азат Сатаев та Қарғанбай Сатаев пен Әли Абылаеваның құрметіне ұйымдастырылған жиынға қатысты. Қарағандыға ес білгелі алғаш келген ол өзінің өнерлі ата әжесін мақтан ететіндігін жеткізді. Очень любил все свое детство я провел. Менің бала күнімде ата әжемнің қолдарында өстім, тәрбие алдым. Әрине ата әжемді мақтан етемін. Олар маған үлгі болып табылады. Сатаевтар әулетінің жалғасы Азат режиссерлік мамандыққа қызығып жүргендігін жеткізді. Дегенмен өнер жолын нақты таңдаған жоқпын дейді ол. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақын, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермен, дүйсенбіге келіп түскен өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, біздің редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Редакция нөмірі 42-06-49. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.